Сәлем достар! Бүгін біз сіздермен ағылшын тілін нөлден бастап үйрену сабақтар желісін бастайтын боламыз. Ағылшын тілінде алфавиттен бастап кітап оқуға дейінгі деңгейге жетуге көмектесетін сабақтар желісі болады деп ойлаймын. Бүгін біз сіздермен ағылшын алфавитін үйренетін боламыз. Жалпы ағылшын тілінде алфавитте 26 әріп бар. Ендеше осы әріптерді үйреніп, қайталап көрейік. Мына жерде тұрғанның барлығы бұл ағылшын әріптері. Мына жердегілер бұл транскрипция. Транскрипция деп отырғанымыз бұл осы әріптің қалай айтылу керек екендігін көрсетеді. Ал мына жерге мен қазақша баламасын жазып қойдым, яғни жақсы үйреніп кету үшін. Ендеше кеттік, менімен қайталап отырыңыздар. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Менен кейін жақсы қайталап шықты деген ойдамын. Сіздерге үйге тапсырма, осы әріптерді осылайша мына қазақша баламаларына қарап отырып, бірнеше рет қайталап жаттыққаннан кейін осы баламаларды қарамай-ақ, осы әріптерді өз беттеріңізше айтып үйреніңіздер. Осылайша сабақты жіберіп алмай үйреніп отыратын болсаңыздар, 10-шы сабақтарда кітап оқи бастайсыздар. Ал келесі сабағымызда екі әріпті қосқан кезде қандай дыбыс беретіндігін үйреніп алатын боламыз. Сондықтан сабақты жібермейміз. Ол үшін менің Instagram парақшама және YouTube каналыма тіркеліп алыңыздар. Баршаңызға рахмет. Goodbye.